технология және бизнес университеті, экономикалық факультет, менеджмент және туризм кафедрасы, қызмет көрсету саласындағы тәуекел пәні, тақырып 9, фондтық тәуекел. Сабақтың мақсаты тәуекелдің мазмұны және түрлеріне тәуекел шарттарын таңдаудағы талдау, тәуекелді талдау, тәуекелді басқару мен бағалау әдістеріне қатысты ұғымдарды түсініп үйрену. Қарастыратын сұрақтарымыз: инвестициялық тәуекелді басқару, акция бойынша бағаларды төмендету тәуекелі, инвестициялық тәуекелді шектеудің негізгі әдісі. Инвестициялық тәуекел деп отырғанымыз инвесторлардың меншікті салымдарын ішінара немесе толық жоғалтуының бар ықтималдылығы. Классификациясын жасайтын болсақ, бұнда жүйелі, бұнда валюталық, пайыздық, өтімділік, инфляциялық, кездейсоқ, нарықтық болып бөлінеді. Ал жеке жүйесіз, онда іскерлік, несиелік, операциялық болып бөлінеді. Жүйелік тәуекел бұл толығымен бүкіл нарыққа таралатын инвестициялық тәуекел. Нарыққа қатысты ол оның барлық құрамдас компанияларында да сөзсіз көрініс табады. Жүйелік тәуекелді бірнеше құрауштарға бөлуге және осылайша жүйелік тәуекелдер туралы айтуға болады. Жүйелік тәуекелдің қауіпті деңгейін азайтуға өз салымдарын әртараптандыру арқылы болады. Валюталық тәуекел бұл шетел валюталары немесе қымбат металдар бағамдарының қолайсыз өзгеруі салдарынан болатын шығындар тәуекелін айтамыз. Инфляциялық тәуекел бұл инвестициялық тәуекел ақша массасының тауарлық массадан ауысуынан туындайды. Бұл ретте компанияның ақша капиталының құнсыздануы, сондай ақ кәсіпорынның табыстылығының төмендеуі негізгі салдары болуы мүмкін. Өтімділік тәуекелі бұл банктің немесе басқа қаржы кредит ұйымдарының қажетті көлемде және тиісті түрде міндеттемелердің орындалуына кепілдік беру мүмкін болмауы себебінен шығындардың пайда болуын тудыратын тәуекелдер. Бұнда жеткіліксіз өтімділік тәуекелдері, артық немесе теңгерілмеген өтімділік тәуекелдері болып бөлуге болады. Енді кездейсоқ тәуекелдер. Бұнда кездейсоқ түрдегі инвестициялық тәуекелдердің қатарына табиғи катаклизмдер, мемлекеттік төңкерістер мен әскери және саяси қақтығыстар, яғни салдары бойынша апатты жағдайға жиі жақын күтпеген оқиғалар жасалады. Операциялық тәуекел бұл бұның пайда болуы нарықта өндірілетін активтер мен операцияларға байланысты. Бұл көп жағдайда мұндай мәмілелер үшін банктер, брокерлер немесе бақылаушы компаниялар жауап береді. Операциялық тәуекелдер шарттық қатынастар бұзылған кезде, сондай ақ жоғарыда көрсетілген тұлғалар мен ұйымдар тарапынан алаяқтық махинацияларды жүзеге асыру кезінде пайда болады. Іскерлік тәуекел бұл қаражат берген барлық инвесторлармен төлем жасау үшін жеткілікті инвестициялардың кіріс алуымен байланысты белгісіздік дәрежесі. Мұндай түрдегі қаржылық қауіптер ұйымдарда негізінен басқарушылардың сапасыз және тиімсіз менеджментіне байланысты туындайды. Егер алдыңғы тәуекелді сыртқы деп атауға болады, онда бұл ішкі тәуекел компанияның жұмысын ұйымдастыру кезінде белгілі бір қатерлерге жол беру, бағалы қағаздар нарығының оның акциялары құнының төмендеуін, сондай ақ сату деңгейін сандық төмендеуін тудыруы мүмкін. Кредиттік тәуекел бұл дебитордың тауарларды жеткізуші немесе қызметтер провайдерлер алдындағы өз міндеттемелерін орындамауының қаржылық тәуекелі, яғни дебитор дефолтының туындау тәуекелі. Қорытынды айта кететін болсақ, мұнда инвестициялық тәуекел ол жүйелік және жүйесіз болып жіктеледі, бірақ басқа да жүйелер бар, мысалы тәуекел мөлшері бойынша, оны сақтандыру мүмкіндігі бойынша және тағы да басқалар. Жоғарыда аталған қауіптерден басқа әрбір инвестор психологиялық мәселелері, мысалы ақпараттық
шолуға ұшырағаннан басқаның табысты іс әрекетімен және тағы да басқа көшіруге тырысады. Сипатталған проблемаларды болдырмау үшін барлық қажетті ақпаратты жұмыс істейтін барлық инвестициялық құралдарға қатысты сапалы зерделеу қажет. Тәуекелдермен жұмыс істеудің жақсы практикалық әдістерінің бірі сұхбаттасушыны сіздің көзқарасыңыз бойынша табу және оны мұқият тыңдау болып табылады. Назарларыңызға рахмет.